мен әкемнен 10 жасымда жетім болдым. Негізі бізді ініміз бен екеумізді асырап осы жеткізген шешем Кәбира Молдаш, Молдашұлы әкелін, ол кісі жақсы ән айтатын, әкем күйші еді. Сол кездегі соғыс кезіндегі аналардың еңбектері керемет орасан, сондықтан соларға арнап ана туралы толғау деген бір күй шығарып соны орындап берейін. Сенге алтында қалған адамдың екі қол болса, дұмбыра тарту оңай емес, сондықтан да осыған риза боласыз.